Саламатсыздар ма? Пән кристалдық жүйелердің люминесценциясы. Номер 2 дәріс тақырыбы. Сілтілі коллоидты материалдардың люминесценциясының табиғаты. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталып өтейік. Бірінші қаралатын сұрақ сілтілі коллоидты материалдардың люминесценциясы. Екінші қарастыратын сұрақ калий фтор, калий хлор, калий бром және калий йод кристалдарындағы өздігінен қармалған экситондардың сәулелену спектрлері. Үшінші сілтілі коллоидты кристалдардың өздігінен қармалған экситондардың люминесценциясының температуралық тәуелділігі. Сілтілі коллоидты материалдарда ионды сәулелену көзіне қарамастан, жоғары энергетикалық электронды қозулардың релаксациясының соңғы сатысында төмен энергиялы бір галогенді аниондық экситондар пайда болады. Сондықтан спектрдің вакуумдық ультракүлгін аймағында немесе рентгендік радиациямен сәулелену арқылы құрылған электронды қозулардың радиациялық релаксациясын зерттеу сілтілі коллоидты материалдар люминесценция спектрлерін тіркеу арқылы жүзеге асырылады. Сілтілі коллоидты материалдар кристалдарының люминесценциясы екі түрге бөлінеді. Ол өзіндік люминесценция және қоспалы люминесценция. Кристалдардың өзіндік люминесценциясы кристалдық тордың тұрақты түйіндеріндегі өздігінен қармалған экситондардың эмиссиялық аннигиляциясы кезінде пайда болады. Сондықтан меншікті термині электронды қозудың эмиссиялық релаксациясы тек негізгі матрицаның кристалл түзуші бөлшектерінің қатысуымен жүреді дегенді білдіреді. Сілтілі коллоидты материалдардың өзіндік люминесценциясы еркін экситондар және тордың тұрақты түйіндерінде өздігінен қармалған экситондар люминесценцияларына бөлінеді. Эксперименттік анықтау бойынша сілтілік иодидтер мен бромидтердегі еркін және өздігінен қармалған экситондар люминесценциялары энергетикалық тосқауылмен бөлінетін экситондардың екі күйде болатынын көрсетті. Сілтілі металдардың иодидтерінде мысалы калий йод және бромидтерінде мысалы калий бром экситондардың өздігінен қармалуы үшін активтендіру энергиясы қажет екендігі эксперименттік түрде анықталды. Бұл еркін және өздігінен қармалған экситон күйлер арасында температурадан тәуелді болатын потенциалдық кедергінің бар екендігін көрсетеді. Алайда сілтілі металл хлоридтер үшін, мысалы калий хлор, экситондар еркін күйден өздігінен қармалған күйге кедергісіз, яғни еш бөгетсіз өтетіні анықталды. Температураның жоғарылауымен еркін экситонның люминесценция интенсивтілігінің өзгеруі еркін және өздігінен қармалған экситон күйлері арасындағы температуралық шекараны белгілейді. Екі коллоидты өздігінен қармалған экситон люминесценциясының интенсивтілігінің өзгерісі өздігінен қармалған экситонның сәуленетін және сәуленбейтін аннигиляциясы арасындағы температуралық шекара. Бұл дегеніміз экситондардың өздігінен қармалуы әрдайым сәулелену түрінде жүрмейтіндігін және сілтілі коллоидты сенсиляторлар экситондар люминесценциясының интенсивтілігі максималды болатын температура аймағында, яғни өздігінен қармалған экситон күйінен ақау пайда болу процесі болған кезде жұмыс істеу керектігін білдіреді. Сілтілі коллоидты сенсиляторларды қолдану мен зерттеудің ұзақ тарихына қарамастан, бұл жүйелерде сенсиляциялық импульстің пайда болу механизмі түпкілікті нақтыланған жоқ. Сенсиляторларда энергия беру механизмін анықтау, сенсиляторлық детекторлардың сапасын жақсартудың нақты жолдарын анықтауға мүмкіндік береді. Сентиляциялық детектордың маңызды сипаттамалары, сентиляциялық импульстың амплитудасы және формасы болып табылады. Осылайша, сентиляциялық импульстің пайда болу механизмін түсіну үшін радиолюминесценцияның
энергетикалық шығуы және электронды қозулардың, оның ішінде электрондар, кемтіктер, экситондар, миграция кинетикасы туралы ақпарат қажет. Энергияның экситондық берілуімен байланысты люминесценцияның шекті шығуы үшін қоспа өрісінде өздігінен қармалуға дейін экситондардың еркін жүріс жолы маңызды рөл атқарады. Өздігінен қармалуға дейін экситонның еркін жүріс жолының ұзындығына әсер етуге мүмкіндік беретін физикалық параметрді орнату керек. Содан кейін оның көмегімен қоспаға экситон энергиясын беру процесін реттеу керек. Айта кететін жайт, сілтілік алоидты сенсиляциялық детекторлар күңгірт материя бөлшектерінің энергиясын тіркеу сияқты өте маңызды эксперименттерде қолданыла бастады. Күңгірт материяның элементар бөлшектері вимптер деп саналады. Вимптерді іздеуге қатысты эксперименттік қондырғылардың бірі Италиядағы Гран Сассо тауының астында 1,4 шақырым тереңдікте орналасқан. Қондырғының негізін массасы 250 кг-ға жуық, 25 аса таза натрий йод кристалы құрайды. Вимптер осындай кристалдан өткен кезде, онда электронды қозулар пайда болады. Олардың одан әрі релаксациясы жарықтың жарқылымен аяқталады деп болжанады. Сілтілік алоидты материалдар сәулелену спектрінде шағын стокстық ығысуға ие еркін экситонның люминесценциясының жіңішке жолағы және үлкен стокстық ығысуға ие өздігінен қармалған экситонның кең жолақты жарқылы көрінеді. Люминесценцияның жіңішке жолақтары сілтілік металдардың иодидтерінде, шекті люминесценция сілтілік металдардың брометтерінде эксперименттік түрде табылды. Поляризацияның түрімен өмір сүру уақытына, сондай ақ сәуленудің өздігінен қармалған экситонның қандай күйінен жүретіндігіне байланысты өздігінен қармалған экситонның люминесценциясы екі топқа жіктеледі. Ол сигма люминесценциялары және пи люминесценциялары. Синглеттік күйден рұқсат етілген ауысулармен жүзеге асырылатын өзігінен қармалған эксетон сәуленуі қысқаша өшу уақытына ие. Ол 10-ның минус 9, 10-ның минус 8 дәлежесі секунд, және ол дипольдік электр векторымен параллель, ось ВК центрімен, яғни X2 минус молекула, сигма поляризацияланған. Сигма люминесценция өздігінен қармалған экситон релаксациясының бастапқы кезеңіне сәйкес келгендіктен, ол өзінің жұтылу және сәуленудің жоғары энергетикалық спектріне қатысты шағын сток ығысуымен, яғни 0,13 электрон вольтпен сипатталады. Триплеттік күйден рұқсат етілген ауысулармен жүзеге асырылатын өздігінен қармалған экситон сәуленуі салыстырмалы түрде ұзақ өмір сүреді. Ол 10-ның минус 6, 10-ның минус 3 дәрежесі секунд, және ол ВК осьтік центрге перпендикуляр дипольдік электр вектормен пи поляризацияланған, яғни өздігінен қармалған экситон ядросы. Спин орбиталық өзара әрекеттесуіне байланысты пи люминесценция. Сигма люминесценцияға қарағанда пи люминесценция меншікті жұтылуға қатысты үлкен стокстық ығысуға ие, яғни 0,16 электрон вольтқа. Екі компонент тез және баяу әдетте триплетті сәулену кинетикасында байқалады. Бірінші суретте, ол яғни келесі слайдта, калифтор, калихлор, калибром және калийод кристалдарындағы өзігінен қармалған экситондардың сәулену спектрлері 4,2-ден 11 келвин кезіндегі рентген сәулелерімен сәулендіру келтірілген. Суретте сәуле қандай күйден және қандай поляризациямен пайда болатындығы көрсетілген. Егер радиация синглеттік күйден пайда болса, онда оны S әрпімен белгілеу әдетке айналған. Егер сәулелену триплеттік күйден пайда болса, онда оны T әрпімен белгілеу әдетке айналған. Радиация қандай күйден шыққанына қарамастан, ол поляризацияланған. Жоғарыда айтылғандай, егер оның дипольды электрлық векторы ВК центрінің осіне перпендикуляр болса, сәулелену пи поляризацияланған болып табылады. Егер сәуленудің дипольдік электр векторы
ВК центр осіне параллель болса, онда сәулелену сигма поляризацияланған болады. Айта кету керек, ең мөлдір және қатты кристалдарға катиондардың да, аниондардың да минималды иондық радиустары бар кристалдар жатады. Бұл санатқа литивтор және калифтор кристалдары кіреді. Литий фтор кристалында 4,2 кельвин кезінде өзігінен қармалған экситон люминесценция максимумдары 5,8 электрон вольт және 3,56 электрон вольт болатын екі жолақтан тұрады. Олар сәйкесінше энергиясы 13,7 электрон вольт және 12,9 электрон вольт фотондармен қоздырылады. Фотондар арқылы электронды кемтік жұптары мен экситондарының пайда болуына сәйкес келеді. Калифтор кристалында 4,2 кельвин кезінде өзігінен қармалған экситон люминесценция максимумдары 5,35 электрон вольт және 3,36 электрон вольт болатын екі жолақтан тұрады. Олар сәйкесінше энергиясы 8,16 электрон вольт және 7,19 электрон вольт фотондармен қоздырылады. Электронды кемтік жұптары мен экситондардың құрылуына сәйкес келеді. Калихлор кристалында, яғни қазір бірінші суретте, максимум 2,10 электрон вольт болатын, люминесценцияның бір ғана ұзын толқынды жолағы тіркелген. Ол электронды кемтік жұптардың сондай-ақ эситондардың пайда болуы кезінде қозады. Калиброн кристалында 4,12 кельвин кезінде өзігінен қармалған экситон люминесценция максимумдары 2,27 электрон вольт және 4,42 электрон вольт максимум бар екі жолақтан тұрады. Олардың салыстырмалы интенсивтілігі экситондар құруға қарағанда электронды кемтік жұптарды құру кезінде айтарлықтай жоғары. Калий-йод кристалында 4,12 кельвин кезінде өзігінен қармалған экситон люминесценция максимумы 3,31 электрон вольт және 4,115 электрон вольт болатын екі жолақтан тұрады. Олардың салыстырмалы интенсивтілігі экситондар құруға қарағанда электронды кемтік жұптарды құру кезінде айтарлықтай жоғары. Калий-йод кристалында максимумы 3,102 электрон вольт болатын сәуле тіркелгенін атап өткен жөн. Ол натрийдің жанында қармалған экситонның жарқылына немесе екі жарқылына байланысты. Мына суретке назар аударып қарайтын болсақ, бұл суретте рентген сәулесімен қоздырылған кездегі калифтор, калихлор, калибром және калий-йод кристалдарының 4,12-ден 11 кельвин температурадағы өзігінен қармалған экситондардың люминесценция спектрлері көрсетілген. Және де S-ті сәйкесінше экситондардың синглеттік және триплеттік күйлерін білдіреді. Өзігінен қармалған экситондардың радиация релаксациясының негізгі заңдылығы келесідей. Біріншіден, пи-поляризацияланған люминесценция триплеттік күйден пайда болады. Және өзігінен қармалған экситонның асимметриялық конфигурациясына сәйкес келеді. Екіншіден, сигма-поляризацияланған люминесценция синглеттік күйден пайда болады. Және өзігінен қармалған экситонның симметриялық конфигурациясына сәйкес келеді. Натрий-хлор кристалы үшін 4,12 кельвин кезінде өзігінен қармалған экситон люминесценция максимумдары 5,35 электрон вольт және 3,36 электрон вольт болатын екі жолақтан тұрады. Олар энергиясы 8,16 электрон вольт және 7,19 электрон вольт фотондарымен қоздырылады. Олар электронды кемтік жұптары мен экситондарының пайда болуына сәйкес келеді. Натрий-бром кристалында пи-поляризацияланған 4,12 кельвин кезіндегі өзігінен қармалған экситон люминесценция максимумы 4,28 электрон вольт болатын бір жолақтан тұрады. Бірінші кестедегі сигма-пи люминесценция интенсивтілігі цезий-йод кристалындағы өзігінен қармалған экситонның интенсивтілігіне қатысты берілген. Өйткені ол өте қарқынды және бірлікке жақын. Цезий-йод кристалы алдыңғы сілтілік алуды кристалдардан кристалдық тор құрылымымен ерекшеленеді. Бұл көлем центрленген құрылымы бар кристал.
яғни 4,2 келген кезінде цезиот кристалындағы өздігінен қармалған экситон люминесценция максимумы сәйкесінше 4,129 электрон вольт және де 3,167 электрон вольт болатын сигма пи люминесценциясы бар екі жолақтан тұрады. Бірінші кестеде сілтілі коллоидты материалдардың люминесценттік сипаттамалары келтірілген. Онда өздігінен қармалған экситон типі, сигма және пи поляризациялары, люминесценция максимумдарының жағдайы, люминесценцияның салыстырмалы интенсивтілігі, өздігінен қармалған экситондағы пи люминесценция және сигма люминесценция үшін люминесценцияның салыстырмалы стокстық шығындары. Айтып отырған мынау бірінші кестеміз, бұл кестеде 4,12 келвин кезіндегі сілтілі коллоидты материалдардағы электрондық қозудың оптикалық сипаттамалары келтірілген. Мына жағында міне кристалдар, одан кейін өздігінен қармалған экситонның түрі, одан кейін барып бізге оптикалық сипаттамалары келген. Қазіргі тұжырымдамаларға сәйкес, сілтілі коллоидты материалдардың өзіндік люминесценциясын өздігінен қармалған эситондардың үш түрлі конфигурациясымен жүктеуге болады. Олардың ядросы молекулалық нано құрылым болып табылады, яғни X2-AA. Бірінші түрі центрсимметриялық конфигурациясы бойынша, екінші түрі әлсіз асимметриялық weak off конфигурациясы бойынша, және де үшінші түрі күшті асимметриялық, яғни strong off конфигурациясы бойынша. Өздігінен қармалған экситон үшін классификациясы люминесценцияның салыстырмалы сток шығындарының мәндеріне негізделген. Мұндағы n тең 1 еркін экситондардың шытылу жолақтарының максимумдарының орналасуы. Және де міне энергиялар келтірілген, бұл жерде сәйкесінше синглеттік және триплеттік. Өздігінен қармалған экситон люминесценция максимумдарының жағдайы. Егер люминесценцияның салыстырмалы стокстық шығындарының мәндері 0,25-тен 0,34 аралығында орналасса, центрлі симметриялы он конфигурациясы бар өздігінен қармалған экситонның бірінші түрі болып саналады. Өздігінен қармалған экситонның экситон люминесценциясының бірінші түрі, яғни натрий йод 0,25 және натрий бром 0,13 кристалдарында байқалады бірінші кесте бойынша. Егер люминесценцияның салыстырмалы стокстық шығындарының мәндері 0,35 пен 0,46 аралығында орналасса, әлсіз асимметриялық weak off конфигурациясы бар өздігінен қармалған экситонның екінші түрі болып саналады. Өздігінен қармалған экситон люминесценциясының екінші түрі калий йод, калий бром және болжам бойынша натрий хлор кристалдарында байқалады. Егер люминесценцияның салыстырмалы стокстық шығындарының мәндері 0,46-дан 0,65 аралығында орналасса, күшті асимметриялы, яғни strong off конфигурациясы бар өздігінен қармалған экситонның үшінші түрі болып саналады. Өздігінен қармалған экситон люминесценциясының үшінші түрі рубидий йод, калий бром, рубидий бром, калий хлор және рубидий хлор кристалдарында байқалады. Өздігінен қармалған экситон түрлері люминесценция поляризацияларына тәуелді емес. Мысалы, натрий йод және калий бром кристалдарында сигма және пи люминесценциялар бар, бірақ олар симметриялы конфигурациясы бар экситондарға жатады. Экситон конфигурациясын ескере отырып, кестедегі мәліметтерден негізгі әсерді анықтауға болады. Оның мәні келесідей. Минималды стокстық ығысуға ие центрлі асимметриялық конфигурациясы бар экситондардың бірінші түрі бойынша люминесценцияның максималды кванттық шығысы болады. Мысалы, натрий йод кристалында бірінші типті экситонның люминесценция интенсивтілігі 0,26, цезий йод кристалының интенсивтілігіне қатысты 0,26 йод мәнге ие. Натрий бром кристалында бірінші типті экситонның люминесценция интенсивтілігі цезий йод кристалының интенсивтілігіне қатысты 0,1 мәнге сәйкес келеді. Осыдан
негізгі заңдылығы анықталады, яғни центрлі симметриялы конфигурациясы бар эксетондар бірінші типті негізінен сәуле шығару арқылы релаксацияланады. Ал күшті асимметриялық конфигурациясы бар эксетондар үшінші типті негізінен бастапқы радиацияға олардың пайда болуымен релаксацияланады. Сонымен люминесценция мен радиация қолардың түзілуі, сілтілік алоидты материалдарда өздігінен қармалған эксетондардың екі канал арқылы ыдырауы бойынша жүзеге асырылады. Ақауларға сәуленетін және сәуленбейтін. Алайда эксетондардың сәулену релаксациясы температураға байланысты, сондықтан сілтілік алоидты материалдарда өздігінен қармалған эксетондардың люминесценциясының температура тәуелділігін зерттеу өте қажет. Бүгінгі дәріс бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталуы тек. Сілтілік алоидты материалдар кристалдарының люминесценциясы қандай түрге бөлінеді? Екінші, сілтілік алоидты материалдар люминесценция спектрлерін тіркеу арқылы не жүзеге асырылады? Үшінші, қарастырылып отырған кристалдар үшін люминесценцияның максималды қарқындылығы қандай температурада тіркелген? Пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген. Назарларыңызға рахмет. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Жақсы, сау болып тұрыңыздар.